Ассалаумағалейкум қасиетті қазақ елі. Ассалаумағалейкум қадірменді оқырмандарым. Ұлттық дүниені ұлықтаған ұлы даланың киелі қыз келіншектері, қош келдіңіздер. Ораза ұстап жүрген жандардың тілектері, амалдары қабыл болсын. Елімізге береке, бірлік, тыныштық ұяласын. Айлардың сұлтаны Рамазан мейрамы құтты болсын қалайық. Біздің YouTube арнамыздағы қазақ тілінде өтетін шеберлік сабақтарым әрине ең алдымен сонау ықылым заманнан келген ұлтымыздың дәстүрін, ғұрпын, ділін, тілін, мәдениетін дәріптейтін ұлттың үнсіз үні қолөнерге арналады. Сондықтан да бүкіл осы қазақ тілінде өтетін менің шеберлік сабақтарым әрине тек қана осы қолөнер технологиясына ғана арналмайды. Ең алдымен біздің осы заманға жеткен салтымызға, дәстүрімізге арналған кәде-сыйларды жасап үйренеміз. Олардың біздің жаңағы өміріміздегі алатын орны, мазмұны, олардың ішінде жатқан қандай шежіре бар, тарих бар, сол білгеніммен сіздермен бөліскім келеді. Енді мына бүгінгі біздің бірінші сабақты, ең алғашқы сабақты көп ойландым. Неден бастасам деп. Құрақтан бастайын ба, оюдан бастайын ба, қоржыннан бастайын ба, әлде бесіктің жасауынан бастайын ба, неден бастайын деп көп ойланып толғанып, өзіміздің балалық жастық шағыма арнағым келді. Әр қазақтың санасында, көз алдында жаңағы апаларымыздың, әжелеріміздің, аналарымыздың қолынан шыққан көрпелер көз алдымызда әлі күнге дейін сақталды деп ойлаймын. Естеріңізде ме? Қызыл, жасыл, көк қызыл, сондай бір қанық бояудағы көрпелер. Сол көрпелердегі құрақтарды естеріңізге түсіріңіздерші. Дұрыс айтасыздар. Ол тырнақша құрақ. Тырнақша құрақ, я болмаса тырна құрақ дейді, бұрыш құрақ дейді. Бұл құрақтың технологиясын мен ойлап тапқан жоқпын. Бұл біздің апаларымыздың, әжелеріміздің ұшқыр ойы. Өте күрделі құрақ. Сондықтан да бұл құрақты мен осы құрақтан бастағым келді. Аналарыма, әжеме, апама деген сый құрметім болсын. Себебі сол кісілердің осы құрақты қалай тіккенін мен өз көзіммен көрдім. Енді біздің қазіргі заманауи құрақ, қарайсыз, қарап отырсаңыздар, түрі өзгерген. Біз несін өзгерттік? Бояуын өзгерттік, матаның сапасын өзгерттік. Әрине біз астарын жаңағы құрақты астарға тіктік. Менің өзім білем, менің апам да, анам да құрақты астарсыз жаңағы бір-біріне жалғастырып алып кете берді. Енді мына құрақ әрине мінсіз құрақ. Сондықтан да мен бүгін осы құрақтан бастауды жөн көрдім. Бүгінгі сабағымызға бізге қандай құралдар қажет? Матадан бастайын. Велюр, шторный велюр дейді, жаңа перденің велюры. Ені 2,80, 3,20 болады. Мен енді жылтыр велюрдан гөрі мен матовый велюрді жақсы көрем өзім. Атлас, барлықтарыңыз естеріңізде шығады. Менің орыс тілінде жүріп жатқан лоскутное шитье как бизнес деген арнамда мен маталардың неше түрін араластырам. Былғары, атлас, тафта, велюр. Сондықтан маған маталардың фактураларының әртүрлі болғаны көзге тартымды көрінеді. Таңдау сізден әрине. Сондықтан міне мен мына екі матаны араластырам. Екеуінің бояуын қараңыздар. Бір-біріне сондай үйлесіп тұр. Күлгін цвет, я болмаса сиреневый, атлас, одан кейін жаңағы велюр. Мына сиреневый атласта менде мынандай өзім заводтан үстік тапсырыспен алып келем. Ал сіздерде бұндай атлас бар ма жоқ па білмеймін. Бірақ сіздер жаңағы перденің атласы, ені 2,80, сол атласты қолдансаңыздар болады. Корсетный тафта деген болады, соны қолданыңыздар. Я болмаса велюр қолданыңыздар. Таңдау сізден. Бірақ велюр қолдансаң, бояуы мына бояудан өзгеше болу керек. Екеуі бір-бірін ашып тұру керек, жарай ма? Одан кейінгі қосылатын мата жылтыр мата. Сіздер ылғи сұрайсыздар, апа, анау
жылтыр матаның аты қандай деді. Міне осы мынау виниловый былғарысы. Бұны да мен өзім тапсырыспен алып келем. Бірақ біздің нарықта сіздер парчаны қолдансаңыздар болады. Парча я болмаса диска деген мата бар екен. Оны мен қыздардан білдім. Қыздар диска деген матаны қолданады екен. Бір ескертетін жағдай, дисканың да парчаның да астын қағаз флизелінмен міндетті түрде қағаз флизелінді үтіктеп жапсырып алу керек, жарай ма? Сонда нық отырады жаңағы тырнақшаңыз. Бұны біз тырнақшаға қолданамыз. Одан кейін бізге мынандай бидай шүпірекпен 18-де 18 ғып 48 көз қиып алайық, жарай ма? 48 көз қажет. Бидай шүпіректен жасалынады бұл. Келесі мынандай көз керек бізге, қыздар. Жаңағы винил былғарысы, я болмаса сізде парча, я болмаса диска матасы. Винил былғары, бұның размері 4,5-да 4,5. Мынандай ши қажет бізге. Шидің ені 3,5. Мен ылғи айтам, өңірлерді аралағанда қыздарға ылғи айтам. Мына көбінесе қыздар бір сызғышпен жасай береді екен. Олай жасамаңыздар. Егерде құрағыңыз әдемі шықсын десеңіз, мына шидің ені 3,5, 4,5. Шидің ені 2,5 болса, мына 3,5 болу керек. Жарай ма? Оны өздеріңіздің мәшинеңіздің лапкасына ыңғайландырасыздар. Маған 4,5-да 3,5 ыңғайлы. Қазір осы құраққа. Мына көзден бізге 624 тал қажет. Ал мынау өздеріңіздің маталарыңыздың еніне байланысты, жарай ма? Әрине бізге сызғыш керек. Мен мындай кішкентай сызғыш үнемі қолымда. Ол сызғыш мынау жаңағы кіші көзді бұрыштар мен бұрыштарды қосып, диагональ жасап, тура нақ ортасын табу үшін мен осындай сызғышты қолданамын. Маған осы сызғыш ыңғайлы. Келесі сызғыш мынандай қалың сызғыш. Оны осы көзге қолданамын, қыздар. Мына сызғыштың ені 4,5. 4,5-да 4,5 осы көзді осы сызғышпен шилеген ыңғайлы. Келесі сызғышымыз әрине ол мына шиімізге қолданатын сызғыш. Ені 3,5. Шидің енінде 3,5. Қайшы міндетті түрде. Одан кейін шипчик. Мен өңірлерді аралағанда ылғи байқаймын, қыздар бір кішкентай қайшыны қолданады екен. Ол өте ыңғайсыз. Содан кейін құрақтың тез тігіліп өнуіне кедергі. Қолыңызға осындай кішкентай ғана шипчик ұтымды болады. Сондықтан құрақ тігіп жүрген қыздар, сіздер осы шипчикке көшкендеріңіз жөн. Келесі, мен мынандай құрақтың түрін қолданам. Біздің қазіргі дизайнға бұл құрақты мен үйретпеймін дәл қазір. Себебі бұл құрақты лоскутное шитье как бизнес деген біздің орыс тілінде жүріп жатқан каналда осы құрақ егжей-тегжейімен жақсылап тұрып сол жерде үйреткенмін. Сондықтан да бұған мен уақыт бөлмей қояйын, қыздар. Сол жерден көріңіздер, жарай ма? Сілтемесін осы видеоның астына қоямын. Болды ғой деймін. Бәрін айттым, қажет құралдарды. Енді кірсейік. Қыздар, мынаны біз жаңағы бір бұрышпен екінші бұрышты қостық. Мен 4 бұрышты өзара қиылыстырып қостық. Сызғышпен сөйтіп мына ортасын таптық. Енді мына 4,5-да 4,5-да көзді тура ортасына алып келеміз дағы. Жақсылап тұрып қадағалап қараңыздар. Мына бұрыштары мына біздің қосқан жаңағы шилеген сызығымызға тура тұспа-тұс үстіне түсу керек. Міне түсті. Енді мен міндетті түрде мына бір жағын мен тігіп аламын. Көп шеберлерді байқадым. Осымен велюрді бірден қосып тігіп кетеді екен. Білмеймін, мен бірден бір жағын тігіп алуды жөн көрдім, жарай ма? Өзім солай үйренгенмін, сондықтан сіздерді де соған үйретіп жатырмын. Ол бір. Енді мынау велюрді, мынау ши жаңағы. Осы шиді тіккен кезде қыздар міндетті түрде мынау несі түгі төмен қарап тұру керек. Бұлай қолыңызды ары бері жылжытсаңыз, бұлай тікен сияқты төмен түсірсеңіз, әдемі болып мынау жаңағы жып жылтыр болып сырғанап жатыр. Сондықтан бүкіл құрақтың барлығы, бүкіл 48 құрақтың барлығының түгі төмен қарап тұру керек, жарай ма? Соны қадағалап отырыңыздар.
Енді бастайық. Міне, көрдіңіздер ғой, бір жағын мен тігіп алдым. Одан кейін мына құрақтың үсті де асты да әдемі болу керек, қыздар. Сондықтан құрақты тіккен кезде қайта-қайта құрақты шығарып, қарап отырмаңыздар. Әйтпесе құрақтың асты жұлма-жұлмап жаңағы жіп шашырап тұрады. Мен шығарғанда кішкентай ғана шығарам, міне болды, көрдіңіз ғой, міне кішкентай ғана шығардым, осы күйінде қалу керек. Ол бір жағы. Екінші жағы, сіз шығарып, мына көзді қайтадан кіргізгенде құрғанда 1 минут кетеді. 48 құраққа 48 минут кетеді. Сондықтан да ондай әдеттен құтылыңыз, жарай ма? Мына көзді шығармай жалғастырып алып кетіңіз. Енді мынаның түгі төмен қарау керек. Міне төмен қарау керек. Енді мен осының үстінен бастап міне тігем, қыздар. Кішкене қолдарыңызбен ұстап отырыңыздар, тайып кетпесін. Мынаның жаңағы үстіңгі велюр мен астыңғы жылтырдың екеуі тұспа-тұс келу керек. Жарай ма? Міне қазір көрсетейін. Міне тұспа-тұс келу керек. Сонан кейін мынаның шетімен, мына велюр мен жылтырдың шеті келді ғой. Енді ол мына лапканың шетіне тура үстіне түсу керек. Үшеуі бір деңгейде болу керек. Сонда әп-әдемі болып шығады. Инені қадап алайық. Одан кейін, мынау, көрдіңіз ғой, ине қадағаннан кейін, мынау үстіндегі шеңіз шықайда кетпейді. Енді ақырындап қана астында жылтырмен тең қылып кесіп аламыз. Мен міндетті түрде, қыздар, ауасын шығарам. Міне басып қоям, үсті басамдағы. Міне ана велюрді алғанымша кішкене үсті басылып тұрсын. Түгі төмен қарап тұрып, ары қарай жалғастырам. Кішкене артығырақ алам велюрді, себебі велюр бір-бірін тебеді, қыздар. Инені қадап алдым. Мына жерде енді қиям. Қолмен кішкене түктейсіңдер, қыздар. Түктеп, қайтадан басып қоям лапкамен. Келесін қосайық. Инені қададым. Мына жағын қиып алайын. Көрдіңіз бе, шипчик қандай ыңғайлы, е? Қайшымен қиып жүрген қыздар, осы шипчикке үйреніңіздер. Ылғи қолыңызбен үтіктеп отырыңыз. Инені қадағаннан кейін мен мына жағын қиып тастаймын. Сонан кейін мына астыңғы жағын көрдіңіз ғой, мына жерде мына қолпылдап тұр. Осы қолпылдағанды кетіру үшін мен тағы да астыңғы жағын қосымша ауасын қуып, тағы да үстінен үтіктеймін. Қолмен үтіктеймін, қыздар, саусағыммен. Міне, 4 жағын тігіп алдым, қыздар, көрдіңіз ғой? 4 жағын тігіп алдым. Сонда мына ортасындағы квадрат, тең квадрат болып шықса, сонда құрақтың бұзылуы қиын. Жарай ма? Құрақ аяғына дейін мына 18-бен бітсін десеңіз, міне, тура квадрат ортасынан түсті. Енді осы жерді кішкене дәлірек айтайын. Мынау жаңағы тырна құрақ. Енді міне тырна құрағымыз басталады. Тырна құрақты мен бүйтіп ортасынан бөліп алам, қыздар. Мына жылтырымның бұлғарымды ортасынан бөліп алам.
міне мына жерде кішкентай сызық пайда болады. Сол сызық жаңағы тігіске кішкене болжау болады, жарай ма? Алып келіп, міне тура мына осы жаңа бүктеген тігісіңіз, бүктеген сынған жері бар ғой, сол тура мынаның бұрышынан өткен жөн. Егер де тура осының бұрышынан өтсе, онда құрағымыз әдемі болады. Тырнақшаның бір ерекшелігі осы қиылыстан өту керек. Қазір соны жасап көрейік. Тең түсірдік жан-жағына. Міне, мынау тура үстінен бұрышынан өтсе, қыздар, көрдіңіз ғой, мына бұрышынан қиылысқанынан өтті. Тағы да бүктейім. Сонан кейін мына қиған, қазір үстінен тігіс жүреді ғой, қыздар, тура мына сынған жерден жүргізбеймін. Мен сәл-пәл 1-2 мм төмен алам тігісті, жарай ма? Мынаның үстінен емес, содан төменірек алам. Сонан кейін мына кішкене саусағыңды, анау астындағы бұрышты байқамай қалсаңыз, кішкене саусағыңызды батырсаңыз, сонда мына екеуінің қиылысы саусағыңызға сезіледі, жарай ма? Міне, бұрышынан өтті. Көрініп тұр ма қыздарға? Менің көрдіңіздер ме, бұлғарым кәдімгідей қатты, әдемі. Міне, мынаның үстінен бастым, міне бұрышын таптым. Енді қазір тігіс осы жерден өткені дұрыс болады. Кез келген құрақтың, қыздар, ең алғашқы осы бастаған жері қиын. Түсірдім, көрдіңіздер ме? Міне бұрыштармен қиылысты. Енді ары қарай қайтадан велюр кетеді. Түгі төмен қарау керек. Ұмытпаңыздар оны да. Енді кішкене мынаны тігіп барып, соның кейін қиямыз, қыздар. Кішкене тігейік.
мынаны ұмытып кеттім. Қазір мынау жылтырды тігіп біттік қой, енді мына келесі құрақты тігу үшін, сонда мынау бұрышы тура мынаның үстінен өткен жөн. Тура осы жерден. Жарай ма келесі құрақтың тігісі? Кішкене тігіп алдым. Енді қиям. Міне мен саусағын батырып, осы жерді мен көріп тұрмын. Қазір мына тігісті осының үстінен өткізуге тырысамын. Міне өтті. Мына қыздар, бірінші кругты бітірдік. Енді ары қарай тура солай жаңағындай жылтырды ортасынан бөліп, ары қарай сөйтіп тігеміз. Мына қыздар, құрағымыз бітті. Енді жан жағын біз жабамыз. Жүрей ме? Міне қыздар, құрағымыз бітті. Маған кішкене мына жер ұнамай тұр. Көрдіңіз бе, мына жер бұрыш әдемі тоғысқан, мына бұрыш әдемі тоғысты, мына бұрыш. Барлық бұрыштар тура түбінен келгені жақсы. Міне көрдіңіз ғой, мына бұрыштың үстіндегі тырнасы тура тырнақшасы үстінен келді. Міне
әп-әдемі құрақ шықты. Енді бізге осындай құрақтан 24 тігу керек, қыздар. Осындай құрақтан 24. Сонан кейін мына құрақтан 24 тігу керек. Мына құрақтың несін тігісін сіздер лоскутное шитье как бизнес деген арнама кіріп, сол жерде орыс тілінде осы құрағым жүріп жатыр. Мынадан 24, мынадан 24 керек. Енді жинайық. Қыздар, сонымен біз 48 құрақты аяқтадық. Естеріңізде болар, мен осы дәріс сабағымның басында айтқам. 24 құрақ тырнақша құрақ, 24 құрақ колодец, шеғұрақ. Бұны жаңағы менің орысша жүріп жатқан каналымнан көресіздер. Колодец деп аталады. Сол жерде бұл құрақты біз осы сабақта тіккен жоқпыз. Сол сабақтан көріп тігерсіздер, жарай ма? Міне 24 құрақ. Енді осы құрақтың екі фрагментінен біз дизайн жинаймыз. Мынау симметриялық құрақтың бір жақсысы, екеуі де симметриялық құрақ болып тұр ғой, міне. Симметриялық құрақтың бір жақсысы, мынау да симметрия, мына құрақ та симметрия. Жинаған кезде өте бір әдемі дизайн шығады, қыздар. Міне 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 кезектеп аламыз, міне тырнақ колодец, тырнақ колодец. Сөйтіп кезектеп аламыз. Үстіп, міне 48 құрақты жинап шығамыз, қыздар. Міне үстіп аяғына дейін 48 құрақты үстіп бір-бірімен кезектеп жинап шығамыз. Енді бұл құрақты біз қалай құрастырамыз, қыздар? Құрастырған кезде мына 4 құрақты бір бөлек, мына 4 құрақты бір бөлек, 4 құрақты бір бөлек, 4 құрақты бір бөлек. Сөйтіп бөлеміз, міне, көрдіңіз ғой? 4 құрақтан тігеміз, міне. Сонда қосқан оңай болады. Енді жаңа мен айттым, мына 4 құрақты қосуымыз керек. Енді бұл 4 құрақты қосу үшін ең алдымен мына 2 құрақты қосып аламыз. Мына 4-ін қалай қосамыз? Мына 2-ін қосамыз, сонан кейін мына 2 құрақты қосамыз. Қазір осыны тігіп алайық. Қыздар, мына 4 көзді қосамыз. 4 көзден қосып алайық, жарай ма? Жаңа көрсетіп үйреттім ғой. Енді қосқан кезде міндетті түрде сол жағыңызда қандай құрақ қоясыз, осы құрақты бүкіл жаңағы 4 көзіктерін бәрін қосып шыққанда сол жағыңызда құрақ өзгермеу керек. Мына құрақ өзгермеу керек. Өзі 2 түрлі құрақ қой. Мына құрақты мен астына қойдым, мына құрақты үстіне қоям. Сонан кейін үстіп тігіп шығам қазір. Одан кейінгі құрақ астында мына құрақ енді керісінше үстіне түседі. Оны үстіп тігемін, жарай ма? Егерде ой апа оны жаңағы ұзыннан қоса берсек болады ғой деп, енді әркім өзінше қосатын шығар. 4 көзден қосқан кезде сіздер байқайсыздар. Дәл осылай жасамасаңыз, соңында жаңағы құрақтың дизайны шықпайды. Сондықтан да менің тәжірибем осылай. Сол жағында құрақтың үстіне осы құрақты қоям. Бүкіл 4 көздіктің барлығын үстіп тігіп шығуым керек. Енді тігейік. Көріп алдым, дұрыс, Сонан кейін қыздар, мен қазір қарап отырмын, мына жерде мынау үстіңгі көз сәл-пәл кіші, мынау атлас шығып кеткен, Егерде осындай жағдай келіп қалса, міне көріп тұрсыздар, кішкене
атлас шығып тұр, астыңғы құрақ үстіңгі құрақтан сәл пәл үлкен болып тұр. Егер де осындай жағдай келсе, оны қосқан кезде былай бір шетінен қоспаңыздар, екеуінің ортасын тауып алыңыз, сонда жаңағы кішкене артықшылық білінбей кетеді. Міне екеуінің ортасын тауып алдым да, тура ортасына келтіремін, жарай ма? Мына шығып кеткен жағын екі жағына тең тастау керек. Енді тігеміз. Мына қостық. Мына сол жағында құрақ, мына үстіндегі құрақ, мына сол жағының астындағы құрақ, мына үстіндегі құрақ. Енді осы құрақты өзара қосамыз. Мына жерде бір нәрсені ұмытып кетіп айтайыншы. Мына екі құрақты қосқанда, мына тігіспен мына тігіс үстіне келу керек. Сондықтан бұл жағдайда да ортасын тауып аласыз. Одан кейін екі жаққа бөлеміз, қыздар. Ортасын тауып алыңыз. Міне тігіспен тігіс үстіне келді. Түсінікті ғой, міне. Міне қыздар, осындай төрт көздіктерді жасаймыз. Төрт көздіктерді өзара қостық, екі көзді қостық, одан кейін екі көзді өзара төрт көз. Сөйтіп, осындай бір көзді төрт көзден жинап шығамыз. Енді оларды өзара қосу оңай. Енді төрт көздер өзара қосып шығамыз. Қыздар, міне бізде осындай дизайн пайда болды. Енді қандай әдемі болды. Қандай әдемі болды. Енді бұның жан-жағын қосамыз, астарын қосамыз, замогын саламыз. Ол біраз уақыт алады, сондықтан да оны келесі видеода көре аласыздар, жарай ма? Ол жерде өзінің біраз құпиялары бар. Осымен бүгінгі біздің шеберлік сабағымыз аяқталды, қыздар. Енді сіздерге уәде берген ақпаратымен бөлісейін. Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Сейірұлы Оразалин мырзаның тікелей қолдауымен менің шеберлік сабақтарым бүкіл Ақтөбе өңірінің қыз-келіншектеріне ақысыз онлайн ұйымдастырылатын болды. Рамазан айының құрметіне Оразалин мырзаның келісімімен бұл шеберлік сабаққа бүкіл қазақ даласының қыз-келіншектері қосыла алады. Айта кететін бір жайт, орын шектеулі. Біз шектеп отырған жоқпыз, порталдың өзінің орны шектеулі. Сондықтан да біз сіздерге конкурс жариялаймыз. Осы дәріс сабағы жайлы ақпарат пост шығады менің Instagram парақшамда. Сол жерде 3 шарт қойылады, соны міндетті түрде орындау керек. Бірінші, бізді қолдаған аккаунттарға тіркелу. Екінші, 5 досыңызды белгілеңіз сол посттың астына. Үшінші, осы видеоның астына Ақтөбе 2020 біз біргеміз деген хэштегті қойып, телефоныңызды, аты жөніңізді қалдырыңыз сізбен кері байланыс үшін. Әдеттегідей біздің координатор қыздар сіздердің бүкіл жаңағы
осы шарттарды толық орындап шыққан қыз-келіншектерді чатқа қосады. Қалған ақпаратты сол жерден аласыздар. Сондықтан барлығыңызға сәттілік, қош келдіңіздер. Ал оқырмандарым, қазақтың киелі қыз-келіншектері, бүгінгі менің ең алғашқы ақысыз қазақ тіліндегі дәріс сабағым осымен аяқталды. Көңілдеріңізден шықты ма? Не үйрендіңіздер? Осы видеоның астына пікірлеріңізбен бөлісіңіздер, лүпілдеріңізді басыңыздар. Арнамыздағы ақпаратты қолма-қол алғыңыз келсе, тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Келесі сабақта кездескенше қош сау болыңыздар. Біз біргеміз.